Қарағанды қаласының тұрғын үй қорында 2594 көпқабатты үй бар. Тұрғын үйлерді басқару жұмысын ашық әрі тиімді жүргізу үшін биыл мүлік иелерінің бірлестігі жайсеріктіктестер құруда. Қазіргі таңда қаламызда 20 мүлік иелерінің бірлестігі және 9-дан астам жайсеріктестік жаңа басқару ұйымдары іскерліктерін заңдастырған. Қала әкімінің төрағалығымен өткен алқалы жиында жаңа басқару ұйымдарын жасақтау жұмыстары сұрыпталды. Қарағандыдағы 2600-ге тарта тұрғын үйдің 1122-сіне 87 пәтер иелерінің кооперативі қызмет көрсетсе, 39 жауапкершілігі шектеулі серіктестік және жеке кәсіпкер 473 үйді қарамағына алған. Үй басқару ісін салғырт жүргізер пәтер иелері кооперативтердің қызметіне көп жағдайда тұрғындар наразы. Осы ретте тұрғын үйлерді басқару органдарының жұмысын жетілдіру мақсатында арнайы заң бекітіліп, бір үй бір есепшот бір басқару принципімен мүлік иелерінің бірлестіктері жай серіктестер құру ісіне соңғы жылдары екпін салынды. Бүгінгі таңда мүлік иелерінің бірлестігі және жай серіктестік құру процесі аудан бойынша әр үйден белсенді тұрғындар арқылы дербес жүргізілуде. Қазіргі таңда қала 12 секторға бөлініп, 20 мүлік иелерінің бірлестігі және 9-дан астам жай серіктестік жаңа басқару ұйымдары құрылды. Қарағанды қаласының мүлік иелерінің бірлестігі және жай серіктестік жаңа басқару нысанын құруға қатысты басқа қалалармен салыстырғанда келесідей көрініс. Қарағанды қаласы 38%, Қостанай қаласы 14.6%, Шымкент қаласы бойынша 46%. Қарағандының екі ауданын салыстыра қарағанда Октябр ауданында 589 жаңа басқару нысаны құрылса, Қазбек би ауданында 410 жаңа басқару нысаны жасақталған. Алайда бұл құрылған ұйымдар негізінен жай серіктестіктер, ал тұрғын үй басқару жұмысын жетілдіру үшін келешекте мүлік иелерінің бірлестігін құруға көңіл бөлінуі керек, деді Қарағанды қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы. Алдағы жылы пәтер иелері кооперативтері іскерлігін біржола тоқтатып, мүлік иелерінің бірлестігі сынды үй басқару құрылымдары толықтай қызметін жандандыруы тиіс. Бірақ бұл ретте негізгі проблема халықты мүлік иелерінің бірлестігін құру белсенділігі төмен болуында. Қарағанды қаласының тұрғындарына атап өткім келетіні, пәтер ие кооперативі бүгінгі күні өзектілігін жоғалтуда. Осыған байланысты үйді басқару және күтіп ұстау мәселелерін өз қолымызға алатын кез келді. Негізгі артықшылық шаруашылық қаржылық қызметті толық бақылауға өз қолымызда болуында. Қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев Қарағандыда мүлік иелері бірлестіктері мен жай серіктестіктерінің құрылғаны небәрі 6% ғана құрап отыр. Бұл жұмыстың ақсап қалу себебі неде, деп сауал жолдады. Екі аудан әкімі атқарылып жатқан жұмыстарын баяндады. Қалай дегенмен, халық үй басқаруда мүлік иелері бірлестігін құруға енжарлық танытуда. Қала әкімі көпқабатты үй тұрғындарымен жүздесіп, жиын өткізу қажеттігін қадап айтты. Нақты кездесу халықпен, үймен, сол үйдегі кездесу жұмыстар жоқ. Ол үшін мына ассоциация құру керек. Мен сізге тапсырма беремін. Ассоциация құрыңыз. Сол жердегі жаңағы жақсы-жақсы КСК-лар бар. Олар жаңағы формасын ауыстырғандарды, олар көп жұмыстарын біледі. Түсініктеме жұмыстар көп, сұрақтар көп халықтың. Сондықтан сол жұмысты жандыру керек. Тариф қалай болады? Қала басшысы мүлік иелерінің бірлестіктері жай серіктестіктер құруға қатысты халықтың сұрағы көп, сондықтан мәселені жіті түсіндіретін қауымдастық құрып, тұрғындармен кездесу өткізу жұмысын жандандыруды тапсырды. Қалалық жауапты бөлім басшысына екі аудан әкімімен бірлесе алдағы бір аптада осынау жұмыстарды реттеу нәтижесін көрсету жүктелді. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.